Ал Петропавлда қыстың қақ ортасында бірнеше баспанаға су кіре бастаған. Тұрғындар үйлеріне судың қайдан ағып келіп жатқанын білмейді. Жағдайдың жалғасып жатқанын аптаға жақын уақыт болса да, ешбір мекеме көмекке асықпайды дейді тұрғындар. Клара Қарсенбаева бірнеше күн бұрын үйіне су кіре бастағанын айтады. Содан бері шағымын айтып, аяқ баспаған жері қалмаған. Еш нәтиже шықпаған соң үйде тұру мүмкін болмай, балаларын мен немерелерін алып, туысқандарын жағалай, паналаудан басқа амалым қалмады дейді. Мына осылай қатып тұр, оған дейін су болып тұр, сенек бәрі осына кіребес. Үйге кіруге шыға алмай қалдық далада. Таңертең келіп, көршілер қазып, шығарып сөйтіп отырды. Дәл осылай көрші үйлердегі тағы бірнеше баспанада да судың деңгейі көтеріле береді дейді тұрғын. Көктем айларында жерасты суы жиналатыны рас, бірақ қыстың көзі қырауда баспанаға су кіретін жағдай бірінші рет болып тұрғанына өзіміз де таңбыз дейді. Сәкін асты су. Секіріп қой. Бұндай болған жоқ. Міне былай адам сегізі мекен прямо. Тұрғындардың сөзінше бірде бір өкілетті орган бұған жауапты емес екенін айтып, аттонын ала қашқан Қызылжар су мекемесі де арнайы тексеріс нәтижесі бойынша үйлерге кірген судың бізге қатысы жоқ деп ағынан жарылды. Айтуларынша құдық маңынан үйлерге су жиналмаған. Құбырлардың жалғанатын жерінен мүмкін ақау шыққан шығар деп тексердік. Дегенмен құдық суын сорып алып тексеріп те көрдік. Апат болмаған. Осылайша кінәні ешкім мойнына алып олқылықты жөндеуге асығар емес. Алайдың күннің аманында далада қалған ана жаңа жылды өз үйімде қарсы алмайтыным белгілі дейді. Мынандай су өмірі болған жоқ бізде. Бірінші рет мен 10 жыл тұрамын бұл үйде. Кімге бар, не істеп, не қылатын білмеймін. Бір-біріне сілтеп осылай отыра береміз. Масқара ғой, не деген сұмдық. Өмір сүруге невозможно болып кетті. Бұған тиісті органдар назар аударар деген үміттеміз. Руслан Құсайынов, Райымбек Бегужаев, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы.